сендер дейді барасыңдар да ана өліктерден сұрайсыңдар дейді да. Өліктерден сұрайсыңдар дейді. Шында ол бұл кезінде замандарда болған ғой. Бар өліктердің базы на христиандарда сол барып сұрайды. Шын өліктерден сұрайды. Христиандар адасың ғой бар. Олар Құдайдан сұрамайды, өліктерден сұрайды. Сондықтан Алла Тағала сөйтіп бергенде бір замандарда да ешқандай не қазақ тілінде емес, не еврей тілінде емес, не басқа тілінде емес, арабтың тілін таңдап алып, орта пайғамбарды сұрап, Құранды арабша түсіріп, сенді бізге бұйрық қойған. Біз Құранды қазақ тілінде біз Құран бағыштап оқи алмаймыз. Біз қарақ тілін түсіну үшін оқуымыз керек та, ал қалған уақытта біз қанша тіліміз құдіретті бола берсін, біз намаздың бәрін Құранды арабша оқимыз. Бірақ сол арабша оқып отқанда біз соның не айтылып отқан түсінбейміз да, Фатиханы. Мысалы Фатиханы оқшы, мағынасын біз түсінбейміз. Бірақ енді сол ол білем бір құдірет, бір сол Алла бізге соны айтқызып қойды деп сол ұғынамыз да. Бірақ мағынасын түсініп отқан дұрыс қой. Түсініп отқан дұрыс болғанда сен ол да дұрыс емес. Себебі сен мағынасын түсініп отқанда сенің мына үніңе қарай ол мағына өзгеріп отырады да. Ол мағына өзгеріп отырады. Сен бірақ араб тілінде айтып отырсың. Менің айтқан арабшам бөлек, сенің айтқан арабшаң бөлек. Қанша адам айтса, әрқайсысының өзінің мақамы болады да. Ол неге? Сен араб тілінде ол трансформация, ол тартиондық энергия пайда болады да, сенің ішкі ойыңды, ниетіңді барып тұрған сол Құран арқылы көрінеді, бейнеленеді. Бұл бейнеленуші ғой. Яғни айтқанда, араб тілінде Құран бізге қалам. Яғни сен айтып отырсың, оқып отырсың ғой. Сен не ойлап тұрсың? Жамандық ойлап тұрсың ба? Сен намаз оқып тұрсың, бірақ ішіңде ойлап тұрсың, мен қазір осы үлгірсем екен, ана жерге видеоны түсіру керек деп тұрсың да, сен соның жазылып тұр да. Немесе сен ойлап тұрсың, мен балам қалай болса екен мынау? Мен балам мынандай болып кетті, сен оған бәрі ойлап тұрасың. Немесе сен енді Құранның бір аяттарын, мына бір аяттарды мен оқып едім, соны түсіне алмадым, бұны ұғым не дегенді ойлап тұрсаң, сол не болады. Я болмаса сен енді басқа бір нәрсені тұрсаң, сол мына арабтың тілінесі Құранды оқыған арқылы бейнеленеді. Міне құдірет сонда тұр. Құран оқу деген сол. Біз қай жерде Құран оқиық, біз ішкі ой ниетімізді солай бейнелейміз. Бұны бір деп қой. Енді біз мешітке барып намаз оқимыз. Алладан сұраймыз дейді. Де? Енді Алла деген ол барлық нәрседе тұр ғой Алланың. Біз Алладан сұраймыз дейді. Енді сен құрбандық шалған кезде сенің мына еттеріңден жетпейтін болса, тек қана жан жіретін болса, біз ол жерде мешітте біз мына жан өндіріп жатқан жоқпыз ғой. Сонда біз неден сұрап жатырмыз? Біз мешіттен сұрап жатырмыз да, қабырғаларынан. Мешіттен сұрап жатырмыз. Біз не үшін мешітке? Мешіттен сұрау үшін барамыз да. Имамдар да, намаз оқушылар да қаяқтан оны? Неге басқа бір жерден барып Құран оқымайды? Неге мешітке барады? Мешіттен сұрау оны? Алла деген мешіт емес қой ол. Енді орын ғой. Сол сияқты Құранда айтқан ойпат орындар деген. Зират деген сол орын ғой, құлшылықтың орны ғой. Ол да мешіт қой. Енді сен үйіңде оқып отырсың, сенің үйің намаз оқитын орның ғой енді. Сен сонда үйіңде отқанда сен соны үйіңнен сұрап отырсың ба сонда? Құран оқыдың ба? Сен Құран оқыдың ба? Сен сол орында сұрап Алладан сұрап отырсың. Сондықтан пайғамбарымыз деген болашақта менің үмбетім жер бетіндегі барлық орындарда намаз оқу орындайды деген да? Намаз оқу орын болады деген. Басқа дилерге қарағанда деген мына христиандарға тәурат қылғанда менің үмбеттерімнің жердің барлық әжетханадан басқа жердің бәрінде намаз орны болып саналады. Яғни сен мейлі сен зиратқа бар, мейлі сен мына неге бар, мешітке бар, мейлі сен айдалада отырып неңді жай намазың жайда сен намазыңды оқы, сен бәрі Алладан сұрайсың. Өткен неге? Сен Құран оқисың ғой. Құран оқыдың, сен Алладан сұрайсың. Қалғаның бәрі оның сол қосымша нәрсе. Енді біз зиратқа барғанда құрбандық шаласың, Құран оқиды екенсің. Бірінші бісмилла рахман рахим деп сен кіріп, Алланың ризашылығы үшін деп сен бастайды екенсің. Сен Құран оқиды екенсің. Енді соны сен зираттың басына барып сен Құран оқыдың. Ол Құраның сенің ол дұрыс емес. Сен мешітте ғана оқыңдың. Ана дар мүбәріптардың айтып жүргендердің осылардың бәріне ол іблис қой енді. Қарасай. Мен Құранды үйде оқиын, мен басқа жерде оқиын, мен Құран оқып Алладан сұрайтын болсам, ол амалым мен дұрыс емес пе? Ол намаз емес пе сол? Намаз оқу деген сол емес пе енді? Құран оқу деген намаз оқу ғой. Міне осын біздің, бірақ оны біз ақымызға сіңіре алмаймыз да.
Ана ақылды, саналы жүрекпенен қарайтын болсаң, бұның бәрі бір ақымақтық болады да. Қазір біз ана жастардың жындығымен қараймыз да, болды мешіт деген ол Алла, Алла мешітте ғана бар, қалған жерде Алла жоқ дейді. Қарашы, енді жұма намазға жиналып оқиды ғой. Жұманың ал жұмай бәрі ғой төрт қабырға қой. Ал енді ал мен менде мешіт қылуға болады ғой. Ал қазір осы жерде біз қазір ұйықтап жатырмыз, бірақ осы үйдің мешітке қылуға болмай ма? Ал жұма оқиық жұма намазға. Сонда ол дұрыс емес пе? Жоқ, өзің ойлап көрші. Сен ана мешіт деп салдың, сол ғана дұрыс, қалған жерің бәрі мешіт емес деген. Ешкім айтып жатқан жоқ қой, дұрыс емес. Кез келген үйдің бәрін мешіт қылып жатыр ғой. Ол жиналды да ол. Енді сонда сол мешіттен сұрап жатыр ғой енді. Қалай өзің ақылмен ойлап көру керек қой. Сендер сонда жұма намазға жиналып алдыңдар да мешіттен сұрап тұрсыңдар. Я болмаса айтып тұрсыңдар. Сендер Аллаға ортақ қосып тұрсыңдар міне бәрін. Неге? Алла тек мешітте ғана келіп болады. Ол тұрған бір адам сияқты жүретін, қалған сен зиратың, сен Құран оқы жүрінде Алла жоқ. Сен үйіңде де солай қой. Бұл деген масқаралық емес пе? Алла, Алласыз нәрсе жоқ, жаратылыс жоқ. Жан бар жерде Алла бар, Алланың қол тұр мінекей. Сен құрбандықты мешітте ғана шаласың ба? Барлық жерде үйіңде саласың ғой. Барлық жерде сен Құран оқисың ғой. Сосын айтады ғой енді сен құрбандығың қабыл болып жатыр деп жатыр ғой енді. Соны имамдардың өзі айтып отқан жоқ па? Сол анан дарын мүбәріктердің бәрі соны айтып отқан жоқ па? Сенің қай жерде сал, мейлі үйіңде сал, басқа жерде сал, сен құрбандығың қабыл өткен, сен соны Құран оқыдың ғой. Құранмен бейнеледің ғой ана жанын. Қабыл болып жатыр. Енді айтады да, сенің ана әулиенің басына барғанда құрбандығың қабыл емес. Сен әулиеден сұрап жатсың дейді. Осы бұл тұрған кәдімгі қарапайым түрде надандықтың ең жоғарғы дәрежесі қазақтың ақылын байлап қойған мінекей. Осыны қазық қып қағып қойғанда енді келіп біз енді қазақтың дәстүрін Алла тағаланың бізге түсіріп қойған осы әлемдік тұрғыда үлгі көрсететін біздің өзіміздің дін ұстанымымызды қазір өзіміздің қазақтарымыз өзіміздің арамыздан ібіліс болып жойып жатыр. Міне сендердің ібіліске айтқан ғой, сен олардың оңынан солынан артынан аттылы жаяулы кел деген. Аттылы деген ол еркек, жаяу деген әйел мінекей. Әйел боп кел сен әбіліске айтқанда, еркек боп бол. Сен оңнан кел, соңнан кел, артынан кел, алдынан кел демеген да мінекей. Алдынан өте Алла тағала мына маңдайыңда ұждан бар ғылым береді. Ұждандығы сен әбіліс, сен ұжданды меңгеретінді, сен оны ешқашанда маңдай көз ашықтарды сен алдай алмайсың деп тұр да. Сен оларды, сен бірақ анау мына оңнан кел деген сөз не? Оңнан не қылатын ол мына мазхабшылар. Міне шариғат. Шариғат біздің оңымыздан мінекей. Солынан кел деген не? Мына солды меңгеру, оның бәрі айналып келгені мына забурменен байланысты мінекей. Міне мына аруақпен байланысты мінекей. Солынан артынан кел деген не? Ол немен байланысты? Ол біздің мына тәуратымызбен байланысты. Ал барлық айналып келгенде өзімізде тұр ғой мінекей. Осыны енді ібіліс қазір барлық біздің жағымыздан келді, мына ұжданды меңгеру керек еді, бірақ сол ұжданды меңгертпеуге, еркектікті жоғалтуға біз бәріміз осылай күресіп жатырмыз мұны. Енді қазір мен ал енді осыны қарапайым ғана осыны мен қазір түсіндіре алмай жүрмін. Енді Алла тағаланың бізге беріп жатқан білімі бар. 49 кітап жазасың дейді. Оның 10-шының негізі жазылып қойды. 33 кітаптың негізінде 10-ші кітап жазылып қойды қазір. Енді оны дамыту керек, 33-ке жеткізу керек қой. Енді оларды жазыла бастаған кезде сонда кім оқиды ал? Енді қазір бізде бүкіл әлемдегі ашқан жаңалықтар бар, бүкіл сызықтық бейнелер бар. Олар соны таба алмай жатыр ғой. Соның бәрі амал қазақта тұр екен. Соны шешетін қазақтың ұрпақтары екен. Соны шешетіндер мына Саят Ыбырайып, ана отырған Мұхтар Жәкішев сияқтылардың бәрі, Мұхтар Әблязов, олардың бәрі математиктер ғой енді. Солар осыны шешу керек еді, олардың бәрі дүниемен айналысып, қан біреу түрмеде, біреу онда қалады. Сонда кім шешеді осыны? Дінің деген керек жоқ деп отырды. Қазақты осы тұр ғой. Абай Шәкәрім атамыздың 280 хикметін кім ашты қазір Шәкәрімдан? Ана Омар Жәлелов тұр. Егер де мен сол Абай атамыздың қазір шығаратын ол мына сандық нөмірі бейнелерінде, кітаптарында өзгеріс бар. Енді соны ол таба ала ма қазір? Ол тұрғанды қарап отырсаң, ең болса анау Мырзахметов Абай танушы. Мен соларға Абайдың қазір қарапайым түрде беріп жатқан, Құдайдың түсіндіріп жатқанын түсіндіре алмайтын болсам, сонда кім түсінеді сонда? Міне біздің қазіретіміз. Енді бүкіл ана ой сана дәрежеме жеткен елбасымыз сонда Алла тағала берген екен. Бар енді елбасымыз енді бүкіл қазақтың ар ұятының бәрін арын мына 30 елге сатып жіберді. Ұятын бүкіл енді. Енді біз арымызды, барымызды алдық та біз латын таңбасымен анау мен сатып жатырмыз.
жерді саттың деген арың саттың деген сөз ғой. Біз жерімізді өзіміз сатып отырмыз ғой, жерімізді түкіріп. Енді оны айтады да, ана сен жерді дүниеге сатып атсың деп қазір қырылып атыр ана бір-бірімен. Солардың әрқайсы өз жерді сатушы, солардың бәрі әрқайсы опасыз. Өйткені олар жалаңбас жүреді. Жалаңбас жүрген адам жерінен ажырады, өз туған жерін сатқан міне. Әрбір жалаңбас, әрбір жүрген анау тұрған жалаңаш жүргеннің бәрі олар жерден ажырады себебі неге? Онда қызыл жоқ қой бетінде. Қызыл ұят кетті ғой. Қызыл жердің астында ғой. Ол жерге ұялып, жерге кіре алмай жүр. Ешқайсы. Кіргісі жоқ. Бәрі көкке көтерілгісі келеді де, тәкәббар. Бәрі сол ана жын боп төбеге жиналып отыр ойларының бәрі. Содан жер сілкініп отыр. Сол сасық істерден қазір сулар бөлініп отыр. Сол сасық істен біздің табиғатымыз қазір күрсініп отыр. Сол сасық істен ауру тарап отыр. Бір-бірімізге сасық іспен біз жоқтырып отырмыз. Сол сасық іспен біз қазір бізімізге сөзіміз, ойымыз бәрі бейнеленіп бір-бірімізді құртып отырмыз. Біз қазақты қалайда жойға өзіміз қызмет жасап отырмыз. Бәрі өзімізде тұр ғой. Енді осының бәрін жұрттан көрім әркім өзін іздесін де, әркім осы ұялғаннан жерге кіруді меңгерсін біріншіден. Ана ұятсыздықтан өліп кеткен балдарында қыздарымыздағы етін тірілтудің жағдайын ойласын да, мінекі. Біз соған әуел соны іздесек, сонда қалғанды Құдай өзі іздеп береді. Қытайдан да, Америкадан да, басқа жерлерінде осы қазақтың жерлері пайда болады да. Мынау қазақ жері деп Қытайдың өзі кәдімгі оған кіргіздірмейтін болады. Ертең Қытай қырылады соған келеді. Өйткені айналып келген құтқарылатын, Аллаға жығатын жол тек қазақтарда тұр. Бірақ сонымен бірге өкінішке орай, мына біздің жастарымыздың қазір бәрі ана ұяттан еті өліп кеткен, үлкеннің жағасынан сөйледі, жастар деген үлкенді сыйлау білмейді. Ұятсыздық қой. Яғни жерден ажырап қалған, олар осы жердің перзенті емес бұлар. Міне. Жердің перзенті болып қалған. Осы жастарымыздың бәрі өмірі қысқа, ертең 40-тан кейін кетеді. Олар өмірге ұрпағы келсе, сол ұрпақ арқылы өздері азап шегетін екен. Сол басқа біле тілден деген. Сол осының бәрін біз өзіміз қолдан ұйымдастырып жатырмыз. Осының бәрі өзімізден шығып жатыр. Мына қазақта айтқанды ғой, мына жаман болсаң да арсыз болма деген де, мінеге. Сондықтан барлық қандай жағдайда болсын, мына біз ар туралы, ар неден пайда болады, соны түсінуге тырысайық та. Қай нәрсе арсыздық? Қазақ оп-оңай түсіндіріп қойғанда, мына нәрседе арсыздық десе, соның ішінде бұл оның ішінде қандай нәрсе? Бұнда не жоқ бұның ішінде? Ұятсыздық жоқ тұр ма? Оның ішінде қандай нәрсе тұр деп біз ойланып үйлендік. Мына қазір маған бүгін хабар келді, кімнің сынағы не деп сұрадым ғой, ана Серікжан Біләшұлының. Сөйтсе ол дейді, мына көрсетіп тұр да, соны мына дүкеннің ішін метро сияқты бір үлкен дүкеннің ішін аралап қайттан қасы келген кезде ойын жоғалтып алған екен да. Есептен міне қараш, қарапайымға да мына Құдайдың деген философиясы ғой. Ана есіктен кірді, дүкеннің бәрін аралап шықты, ана көрді дүниенің бәрін, қайтып қасы келген кезде ана сонда дейді, бірінші дейді, екінші дейді, мына үшінші кассының қасында тұр екен да, үшінші жоқ дейді да, ой жоқ. Ой жоқ. Соны сынақ түсіп отырды. Есепте келіп отырды. Қиямет деген сол әр адамды оны ел биліктен, оны басқадан көрмейді. Мысалы сол Серікжан Біләшұлының ол ой, ол керемет еді деген болмайды. Оның өз тағдырында ол өзін ойлан. Осы сынақты Алла Тағала маған бұйырды мінекей. Мен қателік жібердім деп. Әрбір түрмеде жатқан ана Мұхтар Жәкішевтер болды. Осының бәрін мен Назарбаев болғандығын деген оны өзін ойлау керек те. Міне. Осының бәрін мен тағдырыма өзім білдірген соң Алла мен сонан тазартып атыр деп. Мұхтар Әбілязов та шетелде қашып отырғандары сол ана дүниенің соңы ана ой сана жүрек жоғалтып алып қолға түскеннен кейін осындай жағдайға мен түстім. Мен енді барып Назарбаевты мен өлтіремін, мен соттатамын деген ақымақтықты қою керек та, өзін іздеу керек. Сонда ғана біз түзелеміз. Оны Құдай түзейді. Кімнің елді қалай басқарады, кімге құлады, оны ақылменен мына ой саналы жүректер осы ғылым мектебін ашып Құдайдан сұрап сөйтіп барып амалған дұрыс та. Жақсы аға. Ақылды олай біріншіден, ақылмен шешуге тырысайық бар жағдайды. Әмин.